What's up, everybody? I'm Frankie Biggs. Thank you for stopping by to my show. And if you haven't yet, please like, subscribe, and put that notification on so you know the next time we drop one of these videos. Now, today, we're doing something a little different. So first, I would like to welcome all of the dears and all of the fans of Dimash. This will be the first time that we, and I say we because I do have my producer and my lovely wife next to me, so you'll hear her from time to time chime in. But this will be our first ultimate Dimash guide. We've done the reaction videos. It's been a long time coming. We keep saying that we're going to do it, so now we are going to do it. So we are looking at today the ultimate Dimash guide. And this one is the very first one. This is called Purpose, Talent, and Hard Work. Let's count it off. 1, 2, 3. Есімді жиғалы сахнада жүрдім. 2 жасында ең алғашқы сахнаға шығып көрдім. Сол кезден бастап халықтың қошеметіне әрқашанда құштар болып жүретін адам екенін сол кезде ақ көрінген болады деп ойлаймын. Сахнаға шыққаннан кейін халық қошемет көрсетіп бастайды. Мен ана жаққа әрі қарата сахнаның сыртына өтіп кетуді ұмытып кетемін. Тұрып аламын да халыққа қараймын да ойнай бастаймын аудиториямен. Халық күліп жатады. Мен оларға тілімді көрсетемін. Олар шапалақтап жатады. Мен оларға дейтін ойлаймын да, көрермендерді. Олар дейтін мысқылдап көріп жатады. Енді 2 жасар баланың оқыс қылығы болмағанмен, енді бір еркелеген сияқты болып көрінгенмен, бір ыңғайсыз қимылдар жасаймын. Бүйтіп ойнаймын ана кісілермен ше. Залдағылар көріп жатыр. Мен одан сайын еркелеп ана жерде ешкім мені сахнадан алып кете алмай жатыр. Бірақ та бала кезден бері ағатаймен сөйтіп концертте өнер көрсетіп болғаннан кейін His parents are singers? Сахнаға шығып, халыққа соңғы мәрте бас июге шығады ғой, концерттің аяқталғанына байланысты. Сол кезде залда отырған мен ешкімнен сұрамаймын, болмайды дегенді де түсінбеймін. Сияқты ортасына тұрып алып, көріп жасады. Мен шыққанда көрермендер енді түсінбей қалады, күтақанда бір бала жүгіріп шығып еліп жатқан кезде шығып алып ерген кезде халық шапалақтап о деп жатқан кезде одан сайын риза болып кетпеші елуден жүріп қайта. В детстве, когда мы рисовали картинки в возрасте 2 лет или 3, я нарисовал студию, компьютер, звуковые усилители, колонки, эквалайзер, преамп, микрофоны и сцену рисовал в то время, когда другие мальчишки рисовали только машины. Я тогда отправил в космос свои мечты, свои планы, и сейчас они постепенно сбываются. Я почему-то всегда хотел петь на большой сцене, не думал о возможной другой карьере. Почему-то мне всегда казалось, что я стану певцом, артистом. Вот, как видите, до сих пор иду к этому. Димашу 10 лет было. Тогда он говорил мне всегда, что я буду выступать на мировых сценах. Ну, я тогда про себя думаю, такой, ну, мальчик, ты давай там мечтай в нормальных вещах. Since childhood, I had a huge dream of becoming an international artist.
like magic together. Where's your phones? Where is your lights? Димаштың ес білгелі, көзін ашқалы көргені өнер адамдары, тыңдағаны қазақтың күйі, әуені, әндері. Сондықтан бала кезінен ол өнерге бәріне өте жақын болып өсті. Сол үйдегі тәрбиеге де байланысты шығар деп ойлаймыз осы күн. My mother, who always inspired me with her beautiful and the gentle and the warm voice. Сол музыка саласында жүргеніме. Сол себептен шын жүректен ең алдымен қазіргі күнім үшін ұстаздарыма, әлбетте ата-анама, өзімнің отбасыма рахмет айтамын. Көбісі айтып жатады ғой, 1% талант, 99% еңбек деп. Еңбек арқылы адам жетіледі, еңбек арқылы адам өседі, бірақ дегенмен алдымен табиғат және де Димаштың да кішкентай кезінен оның абсолюттік есту қабілеті бар екенін аңғардық. Себебі кез келген дыбысты, фортепианодағы кез келген клавишаны бассақ, ол сол қандай нота екенін, сол дыбысты даусымен айнытпай салатын, қандай нота екенін анықтап бірден айтып беретін бала кезінен. Сондықтан оны біз 5 жасынан бастап музыка мектебіне беріп, кәсіби түрде дайындауға көңіл бөлдік. Ses tellerin dedim. Ses tellerinin uzunluğu. Normal insandan farklı mı? What I tell you. Evet dedim. No, I said his böyle voice. Şimdi dünyada ses telleri tamam. Her insanda aynıdır. Ama ses telleri normalden uzun insanlar vardır. Ve bu insanlar bazı sesleri çok daha kolay çıkarıyorlar bu sayede. Yani bu bir avantajdır. Ama ses telleri uzun olması demek ona büyük avantaj sağladığı gibi bir yandan da şu demek değil. Yani çalışmadan, hiçbir şey yapmadan sürekli çalışıyor çünkü. İnanılmaz sesiyle ilgili çalışma ve gelişme yapıyor. Bu çok değerli bir şey. Sürekli eğitimine devam ediyor. Many people think that to become a singer is enough to have a good voice. This is a little bit of misconception, I think. I have been studying music for 25 years, and I can say that singing or playing instruments or composing some music is a science. Okay, wow. So this is some really good information that I didn't know. Until this day, and I'm telling you the truth, I've never heard that before about someone's vocal cords being longer than others. And that just makes sense to why this guy is able to sing so incredibly well. And his range is just wow. So I really do love Dimash. I love how this journey is just, it seems like every video that we watch with him, I find something new about his talent and his range and everything. So this is going to be awesome. I really do dig the fact that we're going to be taking this ultimate guide journey. So let's keep it going. Арманға жетудің ешқандай құпиясы жоқ. Арманға жетудің ең жалғыз ғана жолы, бір ғана жолы бар.
мысалы Рэй Брэдберидың бір тамаша сөзі бар. 17 жаста адам мен бәрін білемін десе, ол жарасады дейді. 27 жасқа келген адам мен бәрін білемін десе, ол 17 жаста дейді. Сол себептен алдағы уақытта тағы бір 10 жылдықтан кейін мен дәл бүгінгідей Димаш болмау керекпін. Мен жыл сайын өзімнің біліктілігімді жетілдіру мақсатында көп еңбектену керекпін. Ол кішкентай кезінен өзі ерінбей ізденіп дайындала беретін. Дауысын біресе былай құбылтады, біресе ана жаттығуды жасайды. Соған қарағанда мына жаттығудың нәтижесінде өседі негізі диапазон деген. Не дегенде де табиғат. Бұл әрине мына свистковый регистр деген болады. Барлық әншілер бірдей қолдана алмайды. Бұл осы методиканы да өзі ізденіп жүріп үйреніп алыпты. Сонысын қосқанда әрине 5 октаваға жетіп қалады дейді. Осы сенге жобасы арқылы көптеген тыңдармандар таптым. Ойлағанымнан да көп тыңдармандар таптым. Бірақ әрине мен осыған жету үшін, осындай көрермендердің ықыласына бөлену үшін бала кезден бері еңбектендім, осылай болады деп үміттеніп жүрдім. Негізінде бір аптаның өзі көшірді. Bir hafta адамның айтпаса, халық деген ұғым бар. Халықтан шыққан дауыс, халықтан шыққан кезде оны қайтадан халыққа келтіріп біраз еңбекті, қашанғы еңбекті bağlayатын болады. Сол себептен мүмкіндігінше жұмыс жасай берген дұрыс. Күнделікті ұйқыдан тұрғаннан кейін бір жарты сағат жаттығулар жасап, көңіл үшін қалаған әнді айтқан бір бөлек, ал өзінің техникалық мүмкіндіктерінде дамыту барысында жаттығулар жасау бұл бір бөлек нәрсе. Сол себептен әрбір жұмыс біздікінде ләззат алатындай ән айту сияқты жұмыс болғанның өзінде де қажырлы еңбекті қайратты талап етеді. Сол себептен жұмыстың оңайы жоқ негізінде. Барлық мамандық еңбекті талап етеді, барлық. Түбегейлі. Сол Алланың берген өнерін, аманат етіп берген өнерін біз міндетті түрде күнделікті немесе күнара дайындалып жетілдіру керекпіз. Ол дейтін үлкен бір спорт секілді. Сосын дауыс аппараты деген дүниенің өзі үнемі шыңдауды қажет ететін нәрсе ғой. Спортсмендер қалай дайындалады, әншілер де, музыканттар да солай дайындалады. Аспартта ойнайтындар міндетті түрде қол жүгіртеді, дауысын арнайы жаттығулармен шыңдайды. Сондықтан Димаш сондай мүмкіндіктер жібермей үнемі кәдімгі дауыстың бұлшықеттерін шыңдап дұрыстап тұрмаса формадан кетіп қалады. Дауыстың қай нәрсенде. Мені ол Димаш қана емес, мына үлкен сахнаға шығатын опера әншілері бар, эстрада бар, әншілері бар. Үнемі дайындалып шыңдап тұрмайтын болса, дауыстың қай позицияда қалай соның барлығы. кейде жатып алып ән айтады, кейде отырып айтады, кейбір ноталары деген қалай болып шығады екен деп. Спорттық жарыстарды жасап отырған кезде, ән айтатын кезде өйткені ол сахнада билеп тұрып айтады, соның бәрін жаттаған. Әрине, жасөспірім кезінде 3-4 жылдай қателеспесем таеквондомен айналыстым. Қызыл поясқа дейін жете-жетпесте. Және де бір қателеспесем 5 жыл қатарынан ба мен жүзумен айналыстым. Жүзуді өте қатты жақсы көретін мен. Мен әлемге дейін қай елде болмайын, қай қалада болмайын, өзім қоныстанған қонақүйдің ішіндегі бассейнге барып, өзімді шынықтырып тұруға тырысам. Өйткені Сен күніне қанша сағат жұмсайсың дайындалуға? 3. Сені кім тыңдайды? Мұғалім ретінде Қытайда мұғалім бар. Сол кісімен дайындалып тұрам, бірақ
кейде уақыт болмай жатқан кезде клавишті алып аламын да өзім күй сандықта ойнап отырып өзімді баптауға тырысамын. Каждый день занимаетесь? Да, каждый день. По сколько часов? Ну, если так посчитать, в день я, наверное, пою больше 3-4 часов. Только когда надо или когда душа просит? Когда душа просит. А когда надо работать, то тогда там вообще 10 часов. Даже, кажется, больше даже. аз да болса құпия айтайын. Жаңа түсірілген видеолардан өзім ары қарай өзімнің қателіктерімді іздеп әр концерт сайын және концерт өткеннен кейін маған WhatsApp-қа сообщение жазады. Былайша айтқанда қалай болды? Өзі жақсы айттың ба, мына жерде былай болды ма? Деген сияқты бір сұрақтар қойып жатады. После выступления или после концерта пересматриваю свой перформанс и начинаю себя ненавидеть, потому что мне всегда что-то не нравится. Бес алты жас шамасынан бастап балаларға қарағанда басқа балалар күннің екінші жартысында мектепке барып келеді. Ал менде бала кезден бастап күннің бірінші жартысында музыкалық мектепке барамын. Мен қазір жүрегімді ашсаңыз да музыка. Okay, very, very cool. So, yeah, a couple things that I'd like to go over there. First off is his time and how much he sings per day, 3 to 4 hours. I got to tell you, as a rule of thumb, for me, when I'm in the studio with any singer, I know that singers probably have a good 3 hours in them, 4 maybe. Then there's a point when their voice just starts to decline and they can't hit anything that you ask them to hit. And it's just the way it's the way it goes. The vocal cords are being used, and it's kind of like you're in a car, you're stopping, you're going, you're stopping, you're going. And with me, because I'm a vocal producer as well, I'm very particular on how a person is singing, and also the notes that we're using, harmonies and everything like that. So this is good. I mean, for him to be as good as he is, yes, I would imagine. First off is that he's got longer vocal cords. Well, that's the first thing that makes him special, is the fact that that's a rarity. And then being able to take that, recognize his talent, and capitalize on it. So now, am I to understand, this would be something you guys would have to put in the comments. So my question to you watching is, were his parents famous singers? Is that what I'm to understand? That he was kind of brought up into this way of life? You know what I mean? That doesn't mean this is why he's obviously talented, and I don't care if you've grown up in the business, doesn't mean that you're going to be in the business. You'd have to be good. So, especially with parents who are in the business, you had better be better than them. You know what I mean? So, as far as like the whistle tones and stuff, my brother, who is a singer, he was able to do something with his vocal cords that I always found fascinating. And I wish that one of these days I'm going to have him do it. He's able to tap into his whistle tone, but tap into the cavity of that whistle tone without having to sing so high. And he can split, I shit you not, he can split his voice. You hear his voice, you hear two voices coming out of his mouth. It's just nuts. He doesn't have a lot of control over it. It's just a note, and then you hear another note that's diving down. But it's clearly two of his voice. It's the craziest thing in the world. And not only is he able to do that, I'm able to, on certain days with my ears, believe it or not, I'm able to make whistles out of my ears because
I have a hole in my eardrum. That's years and years of studio and drumming and touring. So yeah, well, listen, on to the next one. I appreciate you guys sticking by. So let's get to part 2, and we'll see you on the other side. If you haven't yet, please like, subscribe, and put that notification bell on so you know the next time we drop one of these videos. Peace.